Жетейін десе жете алмай. Ресейдің жоғары оқу орындарында білім алатын қазақстандық студенттер оқуларынан шет қалуға мәжбір. Себебі ұшаққа билет жоқ. Бар болса да бизнес орын үшін 1 миллион теңгеге жуық қаржы керек. Карантинге дейін аптасына 181 рейс жасаған әуе компаниялары енді екі ел арасында тек бір рет ұша алады. Сандалған студенттер арнайы жоспар әзірленсе деп отыр. Көрші елмен арадағы әуе қатынасы не себепті қысқарды? Алматылық әріптесім Жазира Оразқызы анықтап көрді. Остались только билет бизнес-класса, который стоит около миллиона тенге. Оқуына жет алмай жүрген Жаслан Дандыбаев Мәскеудегі жоғары экономика мектебінің екінші курс студенті. Бірінші қыркүйекте оқуы басталған, алайда тәлімгер ұшаққа билет таппай әлі күнге сандалып жүр. Қашықтан оқу сапалы білім алуымызға кедергі. Ресейге тез арада жетейік десек билет жоқ. Екел билігі бірлесіп студенттердің білім алуына мүмкіндік беретін жоспар әзірлесе екен дейміз. Жоспар дегені қазақ студенттерін десеге әуе қатынасынан бөлек теміржол немесе қоғамдық көлікпен жетуіне мүмкіндік жасалса дейді. Себебі аптасына бір рет ұшатын рейспен 75 мың студенттің жақын арада оқуына жетуі неғайбыл дейді Жасұлан. Биыл ғана ұлын ресейге оқуға түсірген Бибігүл Махметова да тығырықтан шығудың жолын білмейді. Ұлыма тобында оқитын достары өткен сабақтарды суретке түсіріп жібереді. Әзірше осылай білім алып жатырмыз. Әуе компанияларының сұраныс бар екен деп, ұшақ билетін тым аспандатып жібергені қынжылтып отыр. Алайда Air Astana әуе компаниясы бағада ешқандай өзгер жоқ екендігін айтады. Қазіргі билет тапшылығының бар екенін мойындап, оның салмақты себебін де жеткізді. Жазда алған билеттерін жақында орындалатын рейстерге ауыстыра алады. Сондықтан біз алдымен оларды рейске аламыз, одан кейін барып қалғандар билет сатып ала алады. Жоғары сұранысқа байланысты қазан айының соңына дейін эконом-класстағы рейстерге билеттер мүлдем жоқ. Пандемияға дейін Қазақстан мен Ресей әуе компаниялары қос мемлекет арасында аптасына 181 рейс орындаған. Қазір әр елден тек бір рет ұшуға рұқсат беріліп отыр. Егер ұшу жиілігіне қойылған шектеу алынса, әуе компаниялары рейстер санын арттыруға сақадай сай. Әрине, бұл бірінші кезекте Қазақстан мен Ресейдегі эпидахуалға тікелей байланысты. Жазира Оразқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан.